Аллах тағала құлдарының бойында өзіне құрбан шалу арқылы жақындауға деген жақсы көруді тума болмыс етіп қойды сол рәсімдердің бірі удхия әрі ол исламның ұлы рәсімдік белгілерінен және бекітілген сүннеттен болып табылады оның уақыты айт намазынан кейін басталады да ташрихтың үшінші күні күн батқаннан кейін аяқталады удхияға тек белгілі үй жануарлары ғана шалынады олар түйе сиыр және қой ешкі Әр оған тауық та қоян да киік те басқалар жарамайды және құрбандық малы көрікті әрісеміз болғаны сүннет болып табылады әрі мұнымен Аллах тағаланың міне осы ал кім аллаһтың рәсімдік белгілерін ұлықтаса онда бұл жүректердің тақуалығынан сөздері тәпсірленеді удхияға шалынатын мал шариғатта бекітілген жасқа жеткен болуы міндетті ал ол түйеге бес жас сиырға екі жас ешкіге бір жас ал қойға алты ай ал бекітілген шариғат жасынан жас малды құрбан шалуға рұқсат етілмейді тіпті ол семіз болса да сондай ақ көзінде анық кемістігі бар бір көзді ауруы айқын көрінетін ауру шолақтығы айқын шолақ және өте арық жүдеу малды құрбан шалуға рұқсат етілмейді ал құлағында мүйізінде немесе құйрығында кемістік бар малға келер болсақ онда мұндайды құрбан шалу құпталмайды бірақ тыйым да салынбайды ендеше өз құрбандығыңның ең көркем және кес келген айыптардан сәлемет үлгіде болуына тырыс әрі құрбандықтың қабыл болуы тақуалыққа байланысты екенін біл